Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Бүгін біз Adobe Photoshop бағдарламасына кіріспе жасаймыз. Adobe Photoshop бағдарламасына танысамыз. Бұл бағдарламаны сіздер интернеттен торрент арқылы тартып алсаңыздар болады. Adobe Photoshop'тың версиялары әртүрлі, жаңарған сайын мүмкіндіктері көп болады. Мысалға Adobe Photoshop 12, 16, 20 деген сияқты версиялар бар. Қазір бүгінгі сабақта мен осы Photoshop бағдарламасын қолданып, не істеуге болатынын көрсетейін. Adobe Photoshop бағдарламасында суретті былай жүктесеңіз болады. Екі жолы бар. Бірінші файл, жаңағы открыть деп барып, өзіңіздің қай жерде суретіңіз бар, сол жерде суретті осы бағдарламаға әкеліп қойсаңыз болады. Немесе екінші жолы, ең оңай жолы, бұл жерде кез келген суретті аламыз, былай Photoshopқа әкеліп тастай саламыз. Мысалға, мына суретті кішкене ағартқыңыз келсе, ол үшін изображение, регулировка, кривые дегенге барамыз. Және мына жаңағыдай қарап отырыңыздар суретке. Мен мына үлкейткен сайын менің суретім ағарып жатыр. Көрдіңіздер ғой? Және керісінше мен мына графикті өзгерткен сайын ол қарайып жатыр. Көрдіңіздер ғой? Яғни мысалға түнде қараңғыда түсіп қалған суреттеріңіз бар болса, осы арқылы ағартып, немесе қарайтуға болады екен. Екінші, ол түсінікті жауап, иә? Екінші, мысалы, мына суреттің жаңағыдай качествосы дейді, качествосын құртпай, бірақ размерін кішірейту керек. Ол үшін изображение. Мына жерде размер изображениеге барамыз. Осы жерде пиксель дегенге тиіспейміз, тек процентке қоямыз. Екеуіне процентке қоямыз. Сөйтіп барып, мына жерде процентті, мысалға, өзім қалауымша қоямын. Мысалға, 50%. Окей. Яғни бізде суреттің качествосы өзгермеді, бірақ суреттің размері кішірейді. Көрдіңіздер ғой? Бүгінгі сабақта сіздерге түсінікті деп ойлаймын, оқушылар. Біздің каналымызға подписаться етіңіздер. Тегін сабақтар жалғасады. Сау саламатта болыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, комментария жазасыздар.